Арықтауға 100% көмектесетін доп. Футбол өте пайдалы спорттық топтардың бірі. Бұл доппен жасалатын жаттығу арқылы сымбатыңызға сымбат қосып, күн өткен сайын сұлулана түсесіз. Өйткені бүгін сіздерге футболмен жасалатын жаттығулардың ең тиімді әдістерін ұсынамыз. Әр күн сайын 10 минуттық жаттығу жетіп жатыр. Ендеше жаттығуды бастайық. Футболмен отырып тұру. Бұл қалай жасалады деп ойланып тұрған боларсыз. Әрине қарапайым отырып тұру жаттығуына қарағанда жасалу жағынан қиындау болғанмен қауіпсіз саналады. Себебі жаттығу арқаңызға допты қойып, қабырғаға дөңгелету арқылы жасалады. Осылайша көбірек отырып тұруға болады. Сол арқылы мүсініңізді келісті етесіз. Жаттығуды 25-30 рет қайталаған дұрыс. Әдемі әрі түзу аяқтар. Аталмыш жаттығуды орындау үшін футболдың үстіне аяқты қойып, жартылай отырып тұру жаттығуын жасауыңыз керек. Бұл жаттығуды басқалардан екі айырмашылығы бар. Әсер ету 2 есе артады. Тепе-теңдікті сақтауға көмектеседі. Әрбір аяқпен 10 рет отырып тұрасыз. Қолға арналған жаттығулар. Футболмен дененің барлық жеріне әсер етуге болады. Қолдардың әдемі болуы да әрбір қыз-келіншектің арманы. Сондықтан да жаттығуларды ерінбей, жалықпай, дұрыс орындауға тырысыңыздар. Доптың үстіне аяқты қойып, алға қарай созыңыз да сол қалпы отжимание жасауға кірісіңіз. Дәл осылай отжимание жасау оңай әрі пайдалы, 10 рет қайталанады. Арқаның түзу болуына көмектеседі. Сымбатыңыздың тартымды болғаны арқаға да байланысты. Егер күн сайын осы доппен жаттығатын болсаңыз, бұл мақсатқа да жетесіз. Алдымен допқа арқаңызбен жатасыз да аяқтың үстін жерге тіреңіз. Ал екі қолды екі жаққа жазасыз. Арқаны түзу ұстап, бұл жаттығуды 10-12 рет қайталайсыз. Іштегі майды кетіретін жаттығу. Допқа ішіңізбен жатасыз да аяғыңызды көтеріп тепе-теңдікті сақтауға тырысасыз. Осы жаттығуды 15 рет 20 рет жасалуы тиіс. Әрбір жаттығу дұрыс орындауға тырысыңыз. Сонымен қатар берілген жаттығуларды мөлшерінен асыра орындағанда дұрыс. Мысалы 10 рет жасалатын жаттығуды үйренгеннен кейін 15 рет қайталауға болады. Міне сонда сіз жаттығулардың тиімділігін байқап, артық салмақтан арыласыз.